Сәлеметсіздер ме 9 сынып оқушылары? Біз бүгінгі видеода биологиядан 4 тоқсанға арналған екінші бір жұмысын орындайтын боламыз. Бірінші тапсырма: диаграммада жүкті әйелдің жатыр қабырғасындағы және ұрық жолдастағы қан тамырларының орналасуы, ана мен ұрықтың қан айналу жүйесі бір-бірімен араласпайтыны көрсетілген. Неліктен ана мен ұрық қана араласпау керектігін екі себебін түсіндіріңіз дейді. Ана мен болашақ нәресте әртүрлі екі ағза. Ана мен бала қандарында айырмашылық болып, қандары әртүрлі болуы мүмкін. Ана мен бала бір-біріне плацента арқылы байланысқан. Плацента ұрықтың тыныс алуын, қоректенуін және зат алмасу өнімдерінің бөлінуін, қорғаныш қызметтерін атқарады. Екінші тапсырма: ұрық жолдасты жиі аш ішек, өкпе және бүйрек ретінде қарастырады. Ұрық жолдастың әрбір осы мүшелерінің қызметін жүзеге асырудағы маңызын сипаттаңыз дейді. Ұрық жолдас ұрықтың тыныс алуын, қоректенуін және зат алмасу өнімдерінің бөлінуін қамтамасыз етеді. Қоректік заттар мен оттек ана қанынан ұрық қанына плацентаның сыртқы бетіндегі көптеген бүрлер арқылы енеді. Көмірқышқыл газы мен алмасу өнімдері де бүрлер арқылы шығарылады. Келесі үшінші тапсырма: сызбада эмбрион мен ұрықтың даму кезеңдері берілген. С әрпімен таңбаланған үрдісті атаңыз. Бұл зиготаның бөлшектенуі. Осы кезеңге сай болатын өзгерісті сипаттаңыз. Зигота бөлшектене бастайды да жатыр түтігі арқылы жатырға түседі. Бұл жерде ұрық түзіледі де оның ана жатырында тіршілік етуін қамтамасыз ететін қосымша элементтер дамиды. Бөлшектенуден кейін түзілген бластула сыртқы қабаты жасушаларының бір бөлігі түкшелер түзіп, қоректенуді қамтамасыз етеді. Төртінші тапсырма: эмбрион мен ұрықтың дамуындағы айырмашылықтарды сипаттаңыз. Ұрықтың даму кезеңі эмбрионалды кезеңге қарағанда ұзағырақ. Эмбрионалды кезең шамамен 2 айға созылады, ал ұрықтың даму кезеңі шамамен 7 айға созылады. Эмбриондық даму кезеңінде адамға тән мүшелер қалыптасады, ал ұрықта олар дамиды. Осымен бір тапсырмалары аяқталды. Каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, видеоны достарыңызбен бөлісе кетіңіздер.